Алматы және Жамбыл облыстарының шекарасы өзгерді. Яғни енді Алматы өңірінің 1090 гектар жері Жамбыл облысы Қордай ауданына қосылып отыр. Осылайша Қазақстан Республикасы Қорғаныс министрлігінің аудандық гвардиялық эксплуатациялық бөлімі биологиялық қауіпсіздік проблемаларын ғылыми зерттеу институты және бұрынғы Алматы әскери совхозы сынды нысандар Жамбыл облысына тиесілі болмақ. Ал шекараны өзгертуге халықтың өтініш тілектері сеп болған. Өйткені Алматы совхозының тұрғындары мемлекеттік қызмет түрлерін Ұзынағаш ауылына барып алуға мәжбүр болған. Ол 150 шақырым жерде орналасқандықтан тұрғындардың барып келуіне қолайсыз жағдай тудырған. Ал жер Жамбыл облысына берілген соң халыққа қызмет көрсету орталықтары әлде қайда жақындай түспек. Бізде 14,5 миллион гектардай жер бар Жамбыл облысында. Қазір 1091 гектар жер алып отырмыз Алматы облысынан. Оның 1081 гектары қорғаныс мақсатындағы жерлер. Тек қана 10 гектары ғана елді мекен жері болып саналады. Бұрынғы Алматинский әскери военный совхоздың жері, сол совхоздың бір бөлігі бізге өтіп отыр. Осы қабылданған шешім, осы атқарылып жатқан шаруалардың барлығы сол жолдауға, қазір қойылып жатқан талапқа тікелей жауап деп есептеймін. Өйткені бұл халық үшін істелініп жатқан тірлік.